Орталық Азиямен танысу атты 3-ші халықаралық әдеби байқауына өтініштер қабылдау жалғасуда. Шараны ұйымдастырушы Ұлыбританияның Хартфордшир пресс баспасы басшылығының айтуынша, биылғы байқауға қатысуға ниет білдіргендер саны соңғы 2 жылдағы көрсеткіштен асып түсті. Қазақстан атынан сынға түсетіндер әсіресе көркем шығарма және әдеби аударма аталымында белсенділік танытуда. Естеріңізге сала кетейік, Орталық Азиямен танысу байқауы осымен 3-ші рет өткізілгелі отыр. Қараша айының ортасында Алматы мен Астана қалаларында өтетін шарада байқау нәтижелері жария етіліп, жеңімпаздардың есімдері белгілі болады. Әдеби сайыс көркем шығарма, әдеби аударма, әдеби шығармаға иллюстрация және видеофильм деген 4 аталым бойынша өтпек. Орталық Азияға арналған бірден-бір британиялық басылымның авторы, Қазылар алқасының мүшесі Ник Роуының пікірінше, қазақстандық шығармалардың шет тілге көптеп аударылуы елдің танымалдылығын арттыруға септігін тигізеді. Бұл өз кезегінде жаңа инвестиция мен туристерді тартуға ықпал етпек. Бірнеше жыл бұрын Орталық Азия шығармалары кеңестік стилде жазылған болса, қазір көптеген әдеби шығарма ағылшын тілінде жазылады. Қазақстан авторларының халықаралық деңгейге шығуы елдің танымалдылығын арттырары сөзсіз.